Пайғамбарымыздың және бір хадисінде адамдар қадіріне жете бермейтін екі нығмет бар. Денсаулық пен бос уақыт дейді. Әрине жастардың көңіл көтергісі, ойнап күлгісі келетіні рас. Бірақ оның да шариғатымыз бойынша белгіленген шектері болады. Уақыт деген адам қолына ұстаған мұз секілді, көз алдымызда еріп таусыла береді. Босқа өткен өмірден өткен өкініш жоқ. Ендеше уақыт біздің ең үлкен байлығымыз. Оның бекерге кеткенінен аса қатты сақтанғанымыз жөн екен. Қадірлі бауырлар, уақыт жақсылыққа жұмсалғанда ғана біздің пайдамызға жазылады. Қасиетті Құранда ысырап жасаушылар сайтандармен дос бауыр болатынына босқа айтылмаған. Абай атамыздың жұмысы жоқтық, қарыны тоқтық, аздырар адам баласын деп осы ақиқатты жырлағаны да бар. Бұл айтылғандар жұрттың бәріне көпе көрінеу белгілі нәрселер.